Армыстар құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Таяуда 5 сәуірде мемлекет басшысы қол қойған Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексіне өзгерістер енгізу туралы заң күшіне енген болатын. Осы және өзге де сұрақтарға жауап беру үшін студиямызға Солтүстік Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының бірінші орынбасары Нұрлан Серікұлы Жахинді шақырған едік. Нұрлан Серікұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді мына аталған заңда әкімшілік сыбайлас жемқорлыққа қарсы құқық бұзушылықтар туралы хаттамалар жасау құзыреті туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке бекітілген болатын, осы туралы толығырақ жеткізіп берсеңіз. Рахмет, осы берілген сөз үшін студияға шақырып. Негізінен барлығы білет, кез келген құқық бұзушылық үшін немесе әкімшілік қылмыстық жауапкершілік көзделген. Былай қараса, жол жүру тәртібін бұзған үшін мысалға әртүрлі салалар, жаңа экология бар, кез келген құрылыс салаларында бір қатар бұзушылықтар болса, мысалға тек қылмыстық емес әкімшілік жауапкершілік көзделеді. Мысалға жол жүру тәртібін осы нөлдік төзімділікті қалыптастыру үшін осындай бір кішігірім әкімшілік жауапкершіліктің өзі, айыппұлдың төлеудің өзі бір қатар жаңағы бұдан да гөрі қауіпті қылмыстардың алдын алады деп ойлаймын. Сондықтан да осы әкімшілік құқық бұзушылықтардың жолын кесу бұл жаңағы жемқорлық көріністерін алдын алудың бір тиімді құралы болып саналады. Агенттіктің тиісті негізгі функциясы осы әкімшілік құқық бұзушылықтар жемқорлыққа қатысты қылмыстарды осы жаңағы хаттамалар толықтыру бойынша әкімшілік жауапкершілікке тарту бойынша бұл негізінен бұрындары болған. Бірақ та өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы осы мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасында көздеген тапсырмаларына байланысты сыбайлас жемқорлық қарсы агенттігі осы мемлекет басшысына тікелей бағынатын есеп беретін орган болып жеке құрылды. Сондықтан да сол кездер бастап, енді 2019 жылдан бастап осы 5 сәуірге дейін бір әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде, яғни бұл жемқорлық қарсы қызметінде бекітілген жоқ. Сондықтан да осы қазіргі уақытта осы қылмыстарды, құқық бұзушылықтарды тіркеп, оларды анықтап және де хаттама толтырып біздің құзыретімізге берілген болатын. Негізінен қылмыстық осы қудалау құқықтық шараларды қолданудан гөрі осы әкімшілік құқық бұзушылықты жиірек қолданса, мен жаңа айтып өткендей, бұл аса ауыр жаңағы қылмыстық құқық бұзушылықты жасаудың бір алдын алу шарты болып саналады деп ойлаймыз. Негізінен сыбайлас жемқорлық қарсы қызметке 15 бап берілген әкімшілік кодексінің құқық бұзушылық хаттамалары толтыру бойынша, оның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы құқық бұзушылық бойынша 6 бап бар. Және де кәсіпкерлік қызмет саласындағы құрам бойынша, яғни кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласу немесе кәсіпкерлік қызметпен айналысу мемлекеттік қызметшілердің 2 құрам бар. Сонымен қатар мемлекеттік билік институттарына қол сұғатын және де әкімшілік немесе қылмыстық іс жүру кезіндегі бұзушылықтарға байланысты 7 құқық бұзушылықтар бар. Мен ойлаймын, негізінен осы қазіргі уақытта бізде көбінесе қалай, енді әкімшілік практика бұрындары болды, бірақ қазір енді қайтадан жанданады. Бірақ дегенмен де біз көбінесе превентивтік шараларды қазіргі уақытта жиі қолданғанымен енді қылмысқа барып жататын тұлғалар да аз емес. Мысалға, егер де шетелдердің тәжірибелерін былай қарайтын болсақ, оларда көбінесе мысалға Франция, Латвия мысалға кетуге болады. Олар көбінесе басында қылмыстық қудалауға бару үшін алдында негізі әкімшілік шараларда көбіне қолданылады. Мысалға, француз заңнамасында қылмыстық жауапкершілік шараларына емес, яғни әкімшілік шараларға басымдық берілген. Ал Латвияда осы сыбайлас жемқорлық қылмыстық жауапкершілікке тарту статистикасы осы әкімшілік жазаға қарағанда 10 есе аз. Яғни қылмыстық аздау, әкімшілік 10 есе, яғни көп деген білдіреді. Мысалға,
2020 жылы Латвияның сыбайлас жемқорлық қарсы ведомствосы сыбайлас жемқорлық бойынша сотқа 23 адамды берген екен. Ал лауазымды тұлғаларға қатысты қозғалған әкімшілік істердің саны 230 мың евро айыппұл төлеумен 222 адамды құраған екен. Яғни көп дегенді білдіріп тұр мында. Ал бізде былай қараса әзірге енді қазіргі уақытта біз бұл жұмысты жандандырамыз, бірақ дегенмен де осы әкімшілік шараны қолдану бұл бір осы профилактикалы шаралардың бір үлкен бір тиімді жағы деп ойлаймыз. Өйткені мысалға бір аз бір қылмыс жасап осы қоғамдық жерде жаңағы алкогольдік ішімдіктерді ішіп жатса мысалға ол әкімшілік жауапкершілік болып табылады. Бірақ та бұны бұл біз алдын ала оны жолын кессе мысалы полиция қызметтері, яғни ол ертең мысалы сол жерде ішімдік ішпейді және де бұл бұдан да жаңағы қылмыс жасауға апармайды деген сөзді білдіреді. Сондықтан да алдын алу дейсіз. Иә, алдын алу. Сондықтан да әрбір азамат осындай осындай әкімшілік шаралар қолданатынын білуі тиіс деп ойлаймын. Түсінікті. Енді мына кодекс шеңберіндегі қабылданған өзгерістерге тоқтала кетіңізші. Мәселен, әкімшілік кодекстегі 677-ші бап пен кодекстегі 366-ші бап бірдей сияқты болып тұрады. Осыны ажыратып айтып беріңізші. Әрине, кодекстегі 366-ші бап ол, яғни пара алу дегенді білдіреді. Бұл қылмыстық құрамның болуына байланысты белгілі осы немесе бас бостандығынан айырылады. Ол айыппұл төлеуге де мысалға еселенген түрде 50 еселенген, 80 еселенген төлемде де ол осы қылмысы үшін мысалы жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Ал әкімшілік кодекстегі 677-ші бап ол, яғни мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттік берілген адамға немесе теңестірілген адамға осы азамат бір сыйлық, сыйақы немесе бір қызметтерді көрсетсе оған оның қызметмен бұл байланысты болса тікелей, яғни ол оған көмектессе немесе де бұл оның заңмен атқарылатын функционалды түрде атқаратын жұмысына азамат осындай ол бір сыйлық алса, ол кезде ол әкімшілік бұзушылық болып табылады. Енді әкімшілік кодексте көзделген яғни жауапкершілік бұл 600 айлық есептік көрсеткішке дейін барады. Яғни осы мемлекеттік қызметші осындай 600 айлық, яғни 1,8 миллион теңге көлемінде осылай айыппұлға кесілуі мүмкін. Бұл әрине осындай қазір уақытта жалақы мысалға көп деп те айтуға болмайды, сондықтан да осындай сомманың өзі бұл әрине оның қалтасын қағады дегенді білдіреді. Бірақ та мұнда қылмыстық құқықбұзушылық белгілерінің жоқтығы не екенін түсіндіріп кетейін. Бұл олардың арасындағы айырмашылық болу керек. Яғни қай уақытта біз азаматты пара алғаны үшін мысалға жауапкершілікке тарталамыз, немесе әкімшілік хаттама толтырамыз деген секілді. Бұнда әрине біз бұрындары айтатынбыз, мысалға сыйлықтың жаңағы көрсетілетін қызметтердің сомасы 2 айлық есептік көрсеткіштен асса, бұнда бұл қылмыстық жауапкершілік болады. Ал егер төмен болса, бұл әкімшілік болады деп. Сондықтан да осы қазіргі уақытта 2 айлық есептік көрсеткіш ол 5800 теңгені құрайды. Сондықтан да осы сомадан, яғни асып, бұл өзінің пайдасы үшін және де осы азаматта оған келген азаматтың бір пайдасы үшін осындай әрекеттер жасаса, әрине бұл әкімшілік хаттама түрінде толтырылады. Енді тәжірибеде бұндай мысалы мұндай кездесіп жатады. Кей кезде осы полиция қызметтеріне осы 2 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын сома беріп жатады. Сонда мысалы кей кезде полиция қызметкерлері әкімшілік жауапкершілікке тартылған кездерде болды. Немесе осы азаматтардың өздері берген үшін де жауапкершілікке осындай тартылатын кездерде болды. Кезде осы практикада болды. Осы мысалы көбінесе бір қорап әртүрлі жаңағы тәтті кәмпит деген секілді, иә, конфет, сосын әртүрлі алкогольдікті мысалы сыйлықтар өнімдерді сыйлап жатады мысалы қымбат. Бірақ сол уақытта енді олар білулері тиіс, ол жаңағы 1,8 миллион теңге сол үшін төлеуге болатын айыппұлдың көлемі дейсіз ғой. Енді мына қоғамда мынандай пікір қалыптасқан ғой, шенеуніктер ғана ақша алады
адамдардан деп осындай ой қалыптасқан. Ал енді жая қарапайым адамдардың өзі осындайға қатысуы мүмкін. Заңсыз сыйақы беру деген сияқты. Осы жөнінде не айтасыз? Мұндай азаматтарға қандай жауапкершілік қарастырылған? Дұрыс айтасыз. Негізінен қазіргі уақытта біз негізі осы қоғамда адалдық, парасаттылық идеологиясын қалыптастыру бағытында көптеген жұмыстар атқарып жатырмыз. Бұл тек қана мемлекеттік қызметшілер арасында емес, осы өз халық, өз келен ұрпақ арасында бұл жұмысты көп жүргізіп жатырмыз. Көбінесе біз айтамыз енді осындай адал болып өсу керек деген секілді. Бірақ та егер сен бір құқық бұзушылық жасасаң, айыппұл төлеу керек. Басқа біреуді жаңағы мемлекеттік қызметшіні итермелеп, оны жаңағы көндіріп деген секілді айла тәсілдерді тауып жатады азаматтар кей кезде. Солардың өздері де осындайға ұсталып қалуы мүмкін. Мысалға берген адамның өзі иә, мысалы өзіне жауапкершілікке тартылады ғой. Дұрыс айтасың. Жаңағы қылмыстық кодексте пара берген үшінде мысалы қылмыстық жауапкершілік бар. Бірақ та егер бұл 2 айлық есептікшен аз болса, онда біз әкімшілік хаттама толтырамыз. Мысалға егер әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 676 бабына сәйкес бұл бұндай жеке тұлғалар 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге мәжбүр болады мүмкін. Ол 600 мың теңгені құрайды. Көрдіңіздер ба? Егер де бұл мұндай сыйақы немесе сыйлық заңды тұлғалармен жасалса, бұл жауапкершіліктің 678 баппен сараланады. Оның айыппұлдың сомасы 700 айлық есептік көрсеткішке дейін барады. Ол қазіргі уақытта 2 миллион теңгені құрайды. Егер де ол бір жылдың ішінде осындай факт тағы бір рет қайталанатын болса, ол 1,5 мың айлық есептік көрсеткішке дейін апарады жауапкершілігі, және де айыппұлдың сомасы 4,5 миллион теңгеге апарады. Сондықтан да бұл былай қараса, жаңағы айыппұлдың сомалары өте аз емес, өте үлкен. Олардың өздері кез келген азаматты осындай бір әр мемлекеттік қызметші немесе оған теңестірілген тұлға өз функцияларын әрқашан сапалы орындауға міндетті. Ол үшін жалақы алады. А егер де азамат соны біле тұра өзі бір мен оған осы атқарған ісін алғыс айтып оған бірдеңе беремін деген ой туындамау керек. Өйткені мысалға бұл жерде егер бұл мемлекеттік қызметші көрмей ол мысалы қалдырып кетсе, енді мемлекеттік қызметші ол сыйлықты немесе берілген жаңағы затты жаңағы мүлік департаментіне тапсыру керек 7 күн ішінде. Бірақ та егер де мемлекеттік қызметші айтуы мүмкін, осы менде камера мысалы кабинетте бар, мысалы иә дәлізде, сонда ол осындай азамат алып келді деп бізге белгілі болса, онда біз азаматқа осындай әкімшілік хаттама толтырып осына айыппұлға кесілуі мүмкін. Сондықтан да осы сәтті пайдалана отырып кез келген осы біздің азаматтарға, облыс тұрғындарына айтарым, кез келген уақытта осы әкімшілік құқық бұзушылық жасайтын болсаңыздар, оны айыппұл төлеу мәжбүр болса, немесе де өздеріңіз осы қылмыстық бұзушылық жасаған өзінде кез келген адамға осындай сыйақы беруден бас тарту қажет. Өйткені оның салдары қиын болуы мүмкін. Мысалға жол тәртібін бұзған кезде көбінесе осы ақшалай беріп жатады, 2000, 3000, 4000 деген секілді. Бірақ та полиция егер бізге хабарлаған болса, бұл уақытта жаңағы азамат, көлік жүргізуші осындай бір айыппұл төлеуге кесіледі. Кодекстің 680-ші бабы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл шараларын қабылдағанда мемлекеттік қызметшілерге 300 мың теңге көлемінде айыппұл қарастырылған. Осы жайында толығырақ түсіндіре кетіңізші. Негізінен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл заңы бар. 2015 жылдан бастап, соңында 16 жылдан бастап осы заңды жүзеге асырып келеміз. Сол заңда белгілі бір жемқорлыққа қарсы шаралардың жүйесі бар. Сол шаралардың жүйесін егер де мемлекеттік орган басшылары орындалмаған жағдайда, қазір уақытта осы 680-ші бап бойынша жаңағы өзіңіз айтып өткендей 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеуге салынуы мүмкін. Ол 300 мың теңгені құрайды. Сондықтан да бұнда яғни қандай шаралар? Мысалға шектеулерді қабылдамау, жемқорлық қарсы шектеулер бар.
сонымен қатар мүдделер қақтығысын болдырмау. Егер болдырса, бұл оның жолын кеспесе, мысалға 680-ші бап бойынша біз хаттама толтыра аламыз. Сонымен қатар қаржылық бақылау шаралары, декларация, тапсыра, тағы басқа деген секілді. Сонымен қатар басшылардың осы тікелей қарамағындағы қызметкерлері үшін, егер сыбайлас жемқорлық фактілері анықталса, әшкерленсе, бірақ та осы департамент немесе басқарма басшысы тікелей осыны алдын алу бойынша тәртіпті түрде жауапкершілікті олар қарастырмаса, егер бұл үшін билікті адам жауапкершілікке тартпаса, мысалға біз осы 680-ші бап бойынша қылмыстық әкімшілік жаңа бұзушылық кодексінің бойынша осындай жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Сонымен қатар кодексте 681-ші бап бар, яғни бұл бұрын жемқорлық қарсы қылмыс жасаған азаматтарды жұмысқа алған мемлекеттік орган басшыларына осындай да хаттама толтыру мүмкін. Қазіргі кезден бастап, бұл мысалы бұрындары мемлекеттік орган басшыларына ғана болса, енді қазіргі кезден бастап, биыл жылдан бастап, квазимемлекеттік органдарға да, және мемлекеттік органдарға да осы кез келген осы жемқорлық қылмыстық жемқорлық фактілері бойынша бұрындары жауапкершілікке тартылған азаматтарды мүлдем жұмысқа қабылдауға мұндай міне шектеу қойылған. Сондықтан да бұл тек қана қылмыстық емес, әкімшілікті де қарау керек. Сондықтан да мемлекеттік қызмет заңында да сондай шектеулер бар. Яғни бұрындары жемқорлық қылмыстарын жасаған азаматтарды жұмысқа қабылдаған басшы осындай өзінің де орнын босатуы тиіс деген секілді мәселелер қозғалады. Оның бәрі түбегейлі тексеріледі дейсіз ғой. Енді бұндай әгі бұрын сыбайлас жемқорлыққа қатысқан адам жай қатардағы қызметке де істеуі мүмкін емес пе қазіргі кезде? Иә, еңбек кодексіне де өзгерістер енгізілген. Яғни егер де кез келген квазимемлекеттік органды алайық, жаңағы әртүрлі мысалы осы қалалық әкімдіктің қарамағындағы бір мысалы ТОО-ны алайық, ол өткені 100% осы әкімдіктің қарамағында жұмыс істейді. Сонымен қатар жаңағы бала бақша, мектеп, аурухана, әртүрлі мемлекеттік органдардың орталықтары, сондай мемлекеттік, квазимемлекеттік сектордағы ұйымдарға бұрындары жемқорлыққа қарсы, жемқорлық қылмыстары үшін жауапкершілікке тартылған азаматтарды алуға толығымен тыйым салынған. Егер де бұны ол білмей немесе де біліп жатып осы жұмысқа қабылдаған болса, онда басшысына 681-ші бап бойынша әкімшілік сыбайлас жемқорлыққа қарсы хаттама толтырады. Бұл өз кезегінде оны бір уақытта жұмыстан босатуға әкеп соғады. Яғни әкімшілік жауапкершілікке тартылады, сонымен қатар жұмысынан айырылады деген сөзді білдіреді. Мемлекет басшысы бизнесті қорғау туралы да айтып кеткен болатын. Күніге шаған агенттіктің төрағасы Марат Ахметжанды қабылдаған болатын. Осы заң жүзінде әкімшілік тұрғыда қандай кәсіпкерді қалай қорғалады, сол туралы айтып кетсеңіз. Енді мемлекет басшысы кәсіпкерлікті жаңағы заңсыз қол суудан қорғау, олардың жөнсіз араласу деген секілді мәселелерге өте аса зор мән аударады. Соңғы міне жемқорлыққа қарсы кеңес өткізді мемлекет басшысы 16 сәуірде жаңа төрағаны тағайындаған кезде де осы мәселелерге баса назар аудару керектігін тағы бір рет атап айтты. Енді біздің мысалға жемқорлық қарсы қызметімен осы кәсіпкерлерді қолдау және сүйемелдеуге байланысты бір PBI деген Protecting Business and Investments деген жоба бар. Өткен студияда мен бұл туралы толық айтқан болатын. Мысалға соның шеңберінде кей кезде біз екі жақты қол қойып, екі жақты ара қатынасымызды бекітеміз. Мысалға белгілі бір меморандуммен. Бұл уақытта біз ол превентивтік түрде қорғаймыз. Бірақ та кей кезде бизнеске заңсыз қол сұғып жатқан әрекеттер де болады. Егер де бұл әрекеттерде қылмыстық құрам болмаған жағдайда, бірақ та әкімшілік кодекстің баптары бойынша құрам болып жатқан жағдайда, біз 173-ші бап бар, ол жаңағы мемлекеттік орган қызметкерлерінің осы бизнестің заңсыз қол сұғу деп аталады. Бұнда да белгілікті бір жауапкершілік көзделген
Мен жана эгерде сыякы берип заңсыз заңды тулга сыякы берсе, буну ал эгерде осындай кол сугуп жаткандын өзүндө де акимчилик жоопкерчилик көзделген. Мисалга энди бунун бааламасы кылмыштык кодексте де бар. Ол мисалга осындай заңсыз кол сугуу деп аталат, бирок та бул кылмыштык кодексте, да, акимчилик кодексте энди айыппул менен гана шектелет эгерде осындай фактылар болуп жатса. Ал энди мына казыр энди кабылданган шараларга канчалыкты тийимди деп ойлойсуз осы жалпы шаралар кабылданган? Энди негизинен акимчилик осы жумушту жоопкерчиликке тартуу жумушун күчөйтүү тажрыйбаны бул агенттиктин алдын алуу жумушунун жумушуна оң серпин берет деп ойлойбуз. Өткөн бул жумушту көбүрөөк халыкка жеткизип осындай бир кез келген шагым болсо да жанагы сыйлык берүү, акчалай да каражат берүү деген секилдүү маселелер болуп жатса, муну журт көрсө ойлона баштайт. Өткөнү тек гана мисалга мамлекеттик кызметчилер эмес, ал жай халык, карапайым халык да мисалы жоопкерчиликке тартылуу боюнча. Мисалга өткөн бир тикелей эфирлерде, мисалы ден соолук сактоо башкармасынын башчысы менен болгон эфирде осы биз перинаталдык орталыкта осындай сурак коюлду да, мисалы башкарма башчысына канчалыкты сиздин пикириңизче дегенсиз. Арине ул айтты, энди бул заң менен көздөгөн эч кандай сыйлык берүү мүмкүн эмес, болмого тийиш деген секилдүү. Бирок да бул кийин анау Instagram пабликтеринде чыккан болотун. Бирок да комментарийни окуп жатсан, халыктын көз карасы башкача да. Олардын оюнча энди осы перинаталдык орталыкта мисалы айел болсаңса, аны чыгарган жанагы дарыгерге белгилүү түрдө бир нерсе берүү кажет деген секилдүү кылып. Ол өнү өткөнү ол аман сактап калды. Бирок да былай караганда ар бир медициналык кызматкер ол жанагы Гиппократ жанагы антын берген деген секилдүү маселе. Бирок да ол міндеті кез келген осы азаматтын жанын аман сактап калуу, ден саулугун коргоо, осы босануына сапалы медициналык кызмет көрсөтүү ол ар медициналык кызмет. Бирок да халыктын көз карасы боюнча башкача ойлойт да. Эгерде биз барлык эл болуп жанагы эл басы айткандай биригип бир фронт болуп осындай кез келген көрүнүштөргө тоскоол коя билсек, иштей тоскоол коюп аны иш жүзүндө жүзөгө асыра билсек, арине бул мисалы ой сананы өзгертип жанагы мүлдөм осындай кишигирим жемкорлук фактилеринин болмоуна акелип согот. А ал бул бирте-бирте акелип согуп, ал жанагы баланын тарбиясына да барлыгына мисалга. Өткөнү өзү жанагы перинатал орталыктан чыккандын өзүндө азамат балдар аны көрөт, эртең аларды жалгастырат дейт. Арине бул тажрыйба калыпташканда, бирок да анын толугу менен жолун кесүү ал ар бир осындай кызметчиге байланыштуу. Мен алмайм, өткөнү осындай бап менен көзделген деп айтып жатса, ода келеси адам келмейт, одан адам, бирок да сосун жазып койса, мисалы ал бир кишигирим мисал гана. Өткөнү халык мындай акпаратты башкача кабылдайт да, сыни түрдө көз карас калыпташат. Тек гана биз сыбайлас жемкорлукка каршы кызмет, бул биз кез келген азаматты түрмөгө камап, эмне осы кылмыш жасалды деп осындай тек гана әдісті колдонатын болсак, осы кудалоо әдісін эч качан биз мисалы нәтижелерге жете алмайбыз. Сондуктан да биз өткөн эфирлерде айттык, биз жемкорлукка жанагы тәуекелдерин жоюу багытында жумуш жасайбыз, мәдениетин калыпташтыруу багытында жумуш жасайбыз, кудалоо жанагы жоопкерчиликке тартуу багытында да жумуш жасайбыз. Ол биздин эң басты үч жанагы багытыбыз. Бирок да осындай акимчилик бузуучулукта ол биздин азыркы убакытта энди бул кудалоо жагына болсо да бир превентивдик бир адистердин тиймдүү бир адистердин бири болуп табылатына биз көрсөткүбүз келет. Энди ол жумушту ар убакытта жалгастырабыз, бирок да кез келген баптар боюнча бирден осындай биздин осы әрине статистиканы арттыруу біздің мақсат емес, бірақ та егерде мемлекеттік орган осындай бұрын жемқорлық қылмысы үшін азамат жұмысқа қабылдаса, әрине ол бұл бұзушылық болады. Егерде жемқорлық қарсы шараларды бекітілген шараларды жүзеге асырмаса, әрине бұл ол әкімшілік жауапкершілік болады. Сонымен қатар кез келген органда оған күнделікті сыйлық әкеліп оны там мисалга жыйналып калады го, эгерде күнүнө саган беш адамдан бир бес сыйлык түссө, немесе эки айлык эсептик көрсөткүчтөн акчалай каржы түссө, ол кадимгидей жыйнала келе
bir ülken sommağa aynaladı. O jüyeli türde misal. Sonundan da ülken bir kılmasın aldın alı ışın osunday akımşilik türlü ısak tüyek osunday kılmaslar ışın şaralar koldanu bol bir ülken kılmas şasaudun aldın alat degen osunday negizi oy tüyüge boladı. Al Nurlan Serikulu, alda kanday maksat josparlarınız bar? Енді қазір уақытта агенттік басшылығы мемлекет басшысының жарлығымен жаңа төраға тағайындалды. Қазір уақытта енді біздің бірінші жарты жылдықта атқарған жұмыстардың қорытындысы алқа мәжілісінде шығарылады. Енді сол алқа мәжілісінде енді алдағы уақыттағы басымдықтарды мемлекет басшысы айқындап өтті. Енді бұл бағытта көптеген бізде жобалар әрине жемқорлық қарсы қызметінде бар, соларды жалғастырып, олардың тиімділігін қарап, осындай талдамалық, аналитикалық бағыттағы жұмысты күшейтіп, өткен қылмыстар жасалып жатады, бірақ та осы олардың алдын алу үшін қандай себеп болды, жағдайлар қандай болды деген секілді жаңағы тәуекелдерді анықтау бойынша жұмыс күшейтіледі. Сонымен қатар солтүстік Қазақстан өңірі негізінен былтырғы сауалнама осы Transparency Қазақстанның өткізген сауалнамасы бойынша негізінен осы жемқорлық деңгейі аз өңірлердің үштігіне кіреді. Ол әрине көңілге қуаныш ұялатады, бірақ дегенмен де статистика көрсетіп отырғандай әзірге болса да мысалы біз осы қалалық әкімдікте өткенде бір қылмыс анықталды бөлім басшысы мысалға жұмыс пен қамту орталығында да мысалы қылмыстар анықталып жатыр. Сондықтан да ол көбінесе жаңағы адами осы қасиеттерге де байланысты. Енді адалдық парасатты бол деп айтып жатармыз, бірақ та алтын көрсе періште жолдан таяды деген секілді бола ма, кейде осы бір тәуекелді көре тұра оны болдырмау үшін керісінше сол тәуекелдерді қабылдап сол тәуекелдердің арқасында бір қылмыстар жасап жатқан лауазым тұлғаларды әлі де болса әшкерленіп ұсталып жатыр. Сондықтан да соларды алдын алу үшін әрине ең басты мақсат соларды превентивті жағынан алдын алып сосын салдармен себептермен жоюға бағыттаймыз жұмысымызды. Нұрлан Серікұлы, осылай алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп әңгімелескеніңіз үшін біз сізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhar.tv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.